Армысыздар, құрметті тыңдарман. Арнаға тіркеліп, қолдау білдіріп кетіңіздер. Әңгіме 18 жастан асқан ересектерге арналған. Нұргүлдің күйеуі бүгін тағы да мас. Қаладан жұмысынан қайтқанда көретіні күнде осы. Күні бойы бір мекемеде еден жуушы болып, жұмысқа тұрып, қайта жақсы болды. Қала шетіндегі бір шағын ауылға тұрмысқа шыққан бұл келіншектің ішкіш байы мен аузы көпіріп үнемі ешкімге көңілі толмайтын енесі және 2 ұлы бар. Қайын атасы Нұргүл келін болып түскен соң 3-4 жылдан кейін қайтыс болып кеткен. Сол атасы кеткен соң күйеуі араққа қатты салынып ішетінді шығарды. Шешесін адамғырлы көрмейді. Еш нәрсе деп қарсы келмесе де, ішімдікті көзінше ішіп отыра береді. Бұрын бірінші жылдары Нұргүл өте кедей отбасынан шыққаны үшін енесі оны адам санатына қоспайтын, менсінбей аузына келгенін айтып, күңше жұмсап, әбден төменсітіп тастаған еді. 2 ұлын босанған соң, атасы да о дүниелік болғаннан кейін, енді сол Нұргүлді үйде отырғызбай, өзі қалаға жұмысқа шығарып жібереді. Себебі кіші ұлы Жансерік жұмыс жасамай, ішімдікке құмар, жексұрын, көзіне күйік болды. Нұргүл бұған қатты қуанды. Үйінен бір уақыт болса да сыртқа шығып, елмен араласып, көңілі сейіліп қалатынына мәз болды. Жансерік бұрыннан әкесі барда кезде де ішімдікті жастайынан ішкен екен. Енді ешбір адамға, ағаларына да, шешесіне де бой бермейді, тыңдамайды. Нұргүл бұл өміріне еті үйреніп кеткен. Кішкентайынан өзі жоқшылық көріп өскен қыз, үстіне жартып бір көйлекте кимей, елден қалған ескі құсқы киім киіп, бала кезінен еңсесін көтеріп жүрген емес. Сол жоқшылық өмірден қашып, бір көршісі таныстырған, бір көрген осы Жансеріктің етегінен ұстап, үлкен үмітпен келін болып келген еді. Бұл семьяда керемет емес, қаратөбел жағдайы бар. Өздерінен сәл-ақ жоғары тұрады екен. Соның өзіне кесірлі енесі бір бақуат тұратын адам сияқты. Нұргүлдің семьясын үнемі кемсітіп отырады. Қыздары келсе, Нұргүлдің қайнақбілері, олар да әулие, бәрінің әлі осы шынашақтай сары келінге келіп, ол байқұстың жүндей түтіп жүретін. Осының бәріне көніп келе жатқан келін бұл жұмысқа қалай қуанбасын. Ертемен кетіп, кешке бірақ келеді. Жұмысы 5 күндік. 2 күнде үйдің бар тірлігін байымен алысып жүріп бітіреді. Осы шаңыраққа келгелі ешкімнен еш жылулық көрмеген келіншек жұмысқа шығып өз-өзіне қарап әдемілене бастады. Қолына телефон ұстап мәз боп қалды. Бірақ ақшасын енесі түгелдей сыпырып алады. Бір жолы енесі Астанаға қызына 1 аптаға қонаққа кетіп қалды. Үйде 2 баласы мен Жансерік қана бар еді. Күні бойы жұмыста жүрген Нұргүл үйіне кешке келсе, қақпасының алдында тұрған ақ Жигулиді көрді. Ол Жансеріктің досы Дидар еді. Нұргүл үйіне кіріп келсе, Жансерік пен Дидар ас бөлмесінде бірігіп арақ ішіп отыр екен. Келіншек келе сала олармен амандасты да тамақ жасап іске кірісті. Тамақ пісіп, барлығы кешкі асын ішіп болған соң, 2 достың арағы бітіп қалады. Жансерік аяғына тұра алмайтындай удаймас. Бірақ тағы да арақ ішем деп досы Дидардан арақ сұрай берді. Жансерік қылқылдап болмағаннан кейін Дидар магазинге араққа баруға орнынан тұрып, далаға шығып, машинасын оталдырып, қайтып келді. Сол кезде Жансерік басын столдың үстіне қойып, ұйықтап қалды. Мұны байқаған Дидар Нұргүлге жүр екеуміз бірге барып келейік деп өтінді. Нұргүлде енесі жоқ, желігіп машинаға барып отырып алды. Жансерік болса сол күйі үн-түнсіз столда ұйықтап отыра берді. 2 кішкентай ұлы тамақ іше салып, бөлмелеріне телевизор көруге кетіп қалады. Себебі әкесі ішкенде олар
өз бөлмелерінде тыныш жатады. Нұргүл мен күйеуінің досы Дидар екеуі магазинге бет алды. Онда барып арақ және екеуіне балмұздақ алып, машинаға келген Дидар Нұргүлге балмұздақты бере салды. Сен осыны жеп отыр деп Нұргүлге айтып қояды. Нұргүл мәз болып рахметін айтып, балмұздақты ашып жей бастады. Машинаны оталдырып, Дидар газын басып, аңыратып айдаған күйі ауылдың оңашарақ бір шетіне әкеп бірақ тоқтады. Ойында еш нәрсе жоқ Нұргүл. Онысын енді аңғарып, жан-жағына аңырай қарап отырды да, Дидар қайда келдік деп сұрап еді. Дидар машинасын сөндіріп, артқы орындықта отырған Нұргүл жаққа келіп отырған күйі оған жауап берді. Келіншектің қасына отырып, оны құшақтап, Нұргүл, сен маған ұнайсың, мен саған ғашықпын, әу бастан бір көргеннен ұнағансың деп жылы сөздерін жаудырып атты. Нұргүл жеп отырған балмұздаққа шашалып барып сасып қалды. Дидар оны бір қолымен тар жерде құшақтап аймалай бастады. Біраздан бері жылы сөз естімеген Нұргүлге бұл бір жағынан жағып барады. Дидар ойнағансып бұған бұрында қол жүгіртіп жүретін еді. Келіншек еш қарсылық көрсетпеді. Құшақтап сүйген Дидардың құшағына құлап бара жатты. Қолындағы жартылай желінген балмұздақ машинаның полигіне түсіп кетті. Дидар Нұргүлді тар машинаның артқы орындығында етегін түріп, бұтындағы лыпасын шешіп, өзінің дайын тұрған мүшесін бойлата сұғып жіберді. Келіншек ах деп екі аяғын бірінші бауырына тартып, кейін Жигулидің төбесіне екі аяғын табанымен қайтадан тіреп көтеріп жатты. Дидар жақ есік ашық. Жігіт Нұргүлдің аяқтарын біріктіріп екі қолмен ұстап алып, итеріп өліп барады. Тар машинада алысқан кең төсектен гөрі қызық болатын сияқты. Екіленген Дидар бір уақытта Нұргүлді алдыңғы сидененің артын барынша түсіріп қойып, соған еңкейтіп жатқызып алып, арт жағынан итеріп есінен тандырды. Екеуі біраз алысып барып, Дидар зорға бітірді. Алқам-салқам болған Нұргүлдің сарғыш шашы қобырап кеткен. Іш киімін таппай әлекке түсті. Халатының алдын жауып, екеуі сипаланып, Жигулидің полигінде еріп жатқан балмұздаққа дәл түскен іш киімді тауып алды. Ол былжырап, киюге келмейді екен. Іш киімін тапқанмен Нұргүл кие алмаған соң халатының қалтасына сала салды. Екеуі үстілерін жөндеп алып, Нұргүлді машинаның алдына отырғызып алды. Дидар бір қолымен Нұргүлдің жалаң бұтынан сипалап үйіне де келді. Арағын алып үйге кірсе, Жансерік шай ішіп отырған үстелде әлі ұйықтап отыр екен. Дидар мен Нұргүл үйге кіріп, оны оятты. Ол оянып кетіп, арақ бар ма деп сұрады. Ішетін жері де жоқ, өлесі мас. Дидар бутылканы ашып, бір стакан құйып берді. Жансерік оны тартып алып, мен ұйықтаймын деп шықты. Дидар досымен қоштасып, есебі түгел болып қайтып кетті. Жансерік Нұргүлдер жоқ кезде біраз ұйқысы қанып қалған екен. Енді әйеліне көзі түсіп, төсекке шақыра бастады. Бөлмесіне тәлтіректеп барған күйі әйелін айқайлап өзіне шақырып жатты. Құдай жарылқап, екі ұлы да кино көріп жатып ұйықтап қалған екен. Нұргүл жалаң бұт күйі күйеуіне келіп еді. Күйеуі шалқасынан жатқан күйі бұтындағы трикосымен іш киімін шешіп тастапты. Мүшесі саңырауқұлақ құсап, қақиып, қып-қызыл боп тұр екен. Нұргүл күйеуіне ерегісіп, халатын шешіп, жарықты сөндірген күйі байының қасына келді. Байы үстіме отыр деп бұйырып қояды. Мәсаған деп Нұргүл Дидардан кейін бұтын жумаған күйі Жансеріктің үстіне талтайып отырып алды да шаба берді. Байы мәз болып, кетік тістерін ақситып, аузын ашып, екі дәу алақанымен Нұргүлдің салбыраған емшектерін умаждап жатыр. Негізі ішіп алған Жансерік шешесі бар кезде де қатынына білгенін істетіп, түнімен зорлап жататын.
Бұған Нұргүл де үйренген, айтқанына көніп жүретін, әйтпесе жейтіні таяқ. Ұят дегенді қойған, себебі байы ешкімді елемейді. Шешем бар, балам бар демей, түнімен әйелінің мазасын алып үйренген. Нұргүл біраз шапқылап, аяқтары талып, өзі де шаршады. Оған көнер байы ма? Бойымнан шығар деп әйеліне ұрсып жатыр. Болмаған соң Нұргүлді еңкейтіп қойып, артынан тізерлеп тұрып сұққылай бастады. Ол да көмектеспеді. Шауқатын шығара алмай жынданып әйелін еңкейтті, шалқайтты. Бәрібір ешнәрсе шықпаған күйі бір уақытта мүшесі сүмірейді де қалды. Екеуі әбден алысып шаршап қалды. Нұргүл таңертең ұйқыдан тұра сала көрейін деп жалынып еді. Жансерік өзі де шаршады ма, тынышталған күйі ұйықтап бара жатты. Екеуі тырдай болып айқасқан күйі ұйықтап кетті.